Маңғыстау облысына Ресейдің Астрахань қаласынан мото керуен келді. Каспий достық теңіз деп аталатын мото шерудің мақсаты Каспий маңы елдерінің ынтымақтастығын нығайту. Шараға қатысушылар 11 күнде 5000 шақырымға жуық жол жүріп, Түркменстанның Түркмен башы Ашхабад, Иранның Бабольсер мен Решт, Әзірбайжанның Астара мен Баку қалаларына баруды жоспарлайды. Содан соң Дағыстан Республикасының аумағымен өз елдеріне қайтады. В том, что проехать вокруг Каспия на мотоциклах, такого еще никто не делал никогда. Біз барлық Каспийдің маңындағы елдермен қарым-қатынасты белсенді дамытып жатырмыз. Экономикада да, гуманитарлық салада да көптеген бірлескен жобаларымыз бар. Мотошеру Каспий бестігінің арасында бейбітшілік, достық пен келісімді нығайта түсеріне сенімдімін.